Сәлем, сұлу ханымдарым! Бүгінгі видеода мен өзімді сіздермен таныстырғым келіп отыр. Менің аты жөнім Әбдіхалық Гүлімхан Мырзабекқызы. Менің жасым 29-да, Нұр-Сұлтан қаласының тұрғынымын. Врач акушер гинекологпын және медицина ғылымдарының магистрімін. Жалпы, осы медицина саласындағы 9 жылдық білімімді мен Нұр-Сұлтан қаласындағы Астана медицина университетінде алдым. 2010-15 жылдар аралығында мен жалпы медицина мамандығы бойынша бакалавриатты оқыдым. 2015 және 2017 жылдар аралығында акушерство, гинекология бойынша интернатураны аяқтадым. Одан кейін 3 жыл жұмыс жасап, мен 2019 және 2021 жылдар аралығында медицина мамандығы бойынша магистр атағын алдым. Жалпы, осы YouTube каналды ашудағы негізгі мақсатым бұл қыз келіншектердің, әйелдердің жалпы гинекологиялық, жүктілікке байланысты көптеген сұрақтарына жауап беру мақсатында, жалпы жыныстық сауаттылықты арттыру болды. Жалпы, осы әйел адамдар өзінің өмірінде көптеген жаңағы жыныстық даму кезеңдерінен өтеді. Ең бірінші осы етеккір келгеннен бастап, одан кейін тұрмысқа шығады, көтеріп, жүкті болып, одан кейін босанып, босанудан кейін, мысалы, біраз уақыт өткеннен кейін пременопауза, менопауза сияқты өмірінде көптеген өзгерістер болады. Мінекей, осындай өзгерістер кезінде жалпы ережелерді сақтау керек, қандай негізгі ақпараттарды білу керек, міне, осы жайлы менің каналымда көптеген алда да, алдағы уақытта да видеолар шығатын болады. Осы біз көп учаскелік дәрігер гинекологқа барған кезімізде қыз келіншектер өзіміздің сұрағымызға толық жауапты ала алмай жатамыз. Себебі учаскелік дәрігер бар жоғы 15 минут қана беріледі осмотрға, яғни приемға. Ол кезде ол сіздің сұрақтарыңыздан бөлек қосымша анамнезіңізді жинап, сізге диагноз қойып, шағымдарыңызды тыңдап, қосымша осы сіздің данныйларыңызды компьютерға енгізіп, уақыттарға, яғни моменттерге өте көп уақыт кетіп қалады. Мінекей, соның салдарынан өздеріңіздің көп сұрақтарыңызға жауап ала алмай жатасыздар. Ал менің каналымда барша осы гинекологиялық аурулар, жүктілік кезіндегі күтім, босанудан кейінгі күтім деген сияқты көптеген сұрақтарға жауаптарыңызды ала аласыздар. Ендеше, менің каналыма тіркеліп, колокольчикті басып қойыңыздар және видеоларға лайк басып, комментарий бөліміне өздеріңіздің қызықтыратын сұрақтарыңызды қалдырсаңыздар, мен акушер гинеколог ретінде міндетті түрде жауап беретін боламын.